Пахоңыр қаласында гемодиализ орталығы ашылды. Емшара бөлмелері соңғы үлгідегі медициналық құрылғылармен жабдықталған. Мұнда бір мезетте 10 адам ем қабылдай алады. Бұған дейін қала мен оның маңайындағы Төретам Ақай ауылының тұрғындары 100 шақырымнан астам жол жүріп, Қазал ауданындағы медициналық орталықтың қызметіне жүгінетін. Ал бүйрек жетіспеушілігіне шалдыққан азаматтар мұнда ем түрін 4 сағат бойы аптасына 3 рет қабылдауы керек. Бұл созылмалы дертке шалдыққандар үшін өзекті мәселе еді. Бұл кісілердің әлі саны көбеюі мүмкін, оннан да енді. Сондықтан да келген кісілердің бәрін енді мүмкіншілігінше қабылдауға тырысамыз, ешқайда қатынамайтын қалып.